Назарларыңызға бүгінгі күннің басты жаңалықтарын ұсынамыз. Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығына барды. Ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығы басқарма төрағасы Юрий Пя президентке науқастарды емдеу және диагностика жасау процесіне инновация мен цифрлық технологияларды енгізу туралы егжей-тегжейлі айтты. Асқар Мамин елордадағы спорт және мәдени инфрақұрылымдарды тексерді. Үкімет басшысы барлық құрылыс жұмыстарын сапалы орындап, нысандарды жоспарланған мерзімде пайдалануға беруді тапсырды. Елорда әкімі Алтай Көлгінов Нұр Отан партиясының қалалық филиалында азаматтарды қабылдады. Онда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, тұрғын үй бағдарламасына қатысу, медициналық және атаулы әлеуметтік көмек, жұмысқа тұру, үлестік құрылыс нысандарын аяқтау және тағы басқа мәселелер көтерілді. Алматыда Women in Business форумы өтіп жатыр. Форум жұмысына экономиканың нақты секторынан 300-ден аса кәсіпкер әйел, сондай-ақ тәжірибелі сарапшылар қатысып, әйелдер кәсіпкерлігінде кездесетін мәселелерді шешуге арналған өз тәсілдемелерімен бөлісті. Майра Тұрғанбайқызы Мелдебекова Білім және Ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы болып тағайындалды. Бұл туралы премьер-министрдің баспасөз қызметі хабарлады. Германиядағы атыстан 8 адам мерт болды. Батыс Германия полицейлері Ханау қаласында 8 адамды атып кеткен қылмыскерлерді іздестіруді бастады. Германияның Ханау қаласында сәрсенбі күні кешке 2 жерде болған атыс салдарынан 8 адам мерт болып, тағы 5 адам жарақат алды. Бұл туралы Ханаудағы жергілікті полиция өкілдері хабарлады. Жапониядағы лайнерде коронавирустан 2 адам көз жұмды. Олардың айтуынша 84 жастағы әйел және 87 жастағы ер адам коронавирустан көз жұмған. Екеуі де Жапония азаматтары. Жапония билігінің айтуынша аурудың алғашқы белгілері Гонконг жағалауындағы жолаушыдан тарауы мүмкін деген мәліметтер бар. Кеше Зайсан ауданының Сарытерек және Айнабұлақ ауылының тұрғындары Қытайдан келгендерді коронавирусқа байланысты осы ауылдардағы медициналық пункттерге орналастырады деген анық қанығы белгісіз хабарды бір-бірінен естіп, бұған өз наразылықтарын білдірген болатын. Бүгін таңертең жағдайдың мән-жайын білу үшін Зайсанға Өскеменнен облыс әкімі Даниал Ахметов арнайы келіп, алаңдаған жұртпен кездесті. Қазіргі уақытта Қытай шекарасынан бірде-бір кісі өткен жоқ. Бірден айтайын, шекарадан басқа елдің азаматтары өтпейді, деді облыс әкімі. Қазақстандық күзет жүйесі Тәжікстан мекемелерінде қолданылады. Бүгін Тәжікстанның астанасында Петропавл ауыр машина жасау зауыты дайындаған қазақстандық күзет жабдықтарын Тәжікстанның әділет министрлігіне салтанатты табыстау рәсімі өтті. Елімізде ет қымбаттады. Мамандардың сөзіне сенсек, қаңтарда жылдық инфляцияның деңгейі 5,16% болып, азық-түлік тауарлары 9,12%-ға қымбаттаған. Ал ет өнімдерінің бағасы 13%-ға қымбаттап, ет пен құс етінің бағасы 14,17%-ға өскен. 10 жыл субсидияланған саланың жыры. Ең алдымен айта кетерлік мәселе субсидия беруді тоқтату, жұмыртқа шаруашылығына мемлекет тарапынан енді мүлде көңіл бөлінбейді дегенді білдірмейді. Құс фабрикаларына сыйақы мөлшері жеңілдетілген несие беру, сондай-ақ өндіріс қуатын көбейту үшін тартылған инвестициялық шығындарды субсидиялау шаралары жалғаса береді. Оралда ең үлкен даңғылдың бірі Абай есімін иеленеді. Орал қаласындағы номастикалық нысандардың тарихи және дәстүрлі атауларын қалпына келтіру бойынша ұсыныстарды зерделеу және пысықтау жөніндегі жұмыс тобы Орал қаласындағы ең үлкен даңғылдың бірін Абай есімімен атау туралы бір ауыздан келісімге келді. Шымкент маңындағы әскери бөлімнен қарулы сержант қашып кетті. Шымкент қаласына жақын жердегі әуе шабуылына қарсы қорғаныс әскери бөлімнің бірінде келісімшарт бойынша әскери қызметші кіші сержант Балғынбай рота бойынша кезекші ретінде ауысым кезекшісі құрамында болып, бөлімді өз еркімен тастап кеткен. Жалғас Жұмағұлов UFC-де өнер көрсетеді. Бүгін Жалғас Жұмағұловтың менеджері Саят Абдрахманов өзінің инстаграмда осы қуанышты жаңалықпен бөлісті. Қазақстандық спортшы ережесіз жекпе-жектің жас шебері Жалғас Жұмағұлов осы спорт түрі бойынша әлемдегі ең белді ұйым UFC-мен келісімшартқа отырды. Жәнібек Әлімханұлының жаңа қарсыласы белгілі болды.
Жәнібек Әлімханұлы 20 рет жеңіске жеткен америкалықпен 26 жастағы Дмитриус Баллардпен күш сынасады. Жекпе-жек 28 наурызда Канаданың Монреал қаласындағы бокс кешінде өтпек. Осы және өзге де жаңалықтарды толығырақ Егемен Қазақстан газетінің бүгінгі санынан немесе egemen.kz сайтынан оқи аласыздар.